Ал ақш мұнайының тауарлық қоры артып барады. Биліктің өзі ондағы мөлшер 450 миллион баррельден асқанын айтып дабылғаға бастады. Арзан бағадан тоқырау көрген елдегі тақтатас мұнай өндірісі ең ауыр кезеңді бастан өткеруде. Былтырғы жылдың соңынан бері жұмысын тоқтатқан бұрғылау нысандарының саны 130-ды алқымдап, онға жуық компания банкрот деп танылды. Мұхиттың арғы жағындағы мұнай мұңы туралы Вашингтоннан меншікті тілшіміз Жігер Сәрсенбай айтып береді. Әлемдік мұнай бағасындағы құбылмалы жағдайлар ақштың қаралтын өндірісіндегі ақуалын одан сайын ауырлатып барады. Арзан мұнайдың кесірінен елдегі дәстүрлі емес мұнай саласы алдымен шығынға батып, бұрғылау көлемін бұрын соңды болмаған деңгейге дейін қысқартқаны белгілі. Енді бұған қоса америкалық мұнайдың тауарлық қоры рекордтық межеге ұлғайып отыр. Бұл соңғы 80 жыл ішіндегі ең жоғарғы көрсеткіш. Ақштың тақтатас мұнай кен орындарындағы бұрғылау қондырғыларының күрт қысқаруы сәйкесінше ондағы қаралтын өндіру көлемін ең төменгі деңгейге түсіріп жіберді. Елдегі энергетика министрлігінің мәлімдеуінше алдағы сәуір айында дәстүрлі емес мұнай шығару көлемі былтырғысымен салыстырғанда тәулігіне небәрі 1000 баррельге ғана артпақ. Яғни 2011 жылдан бергі ең нашар нәтиже. Халықаралық энергетика агенттігінің сарапшылары америкалық тақтатас мұнайының 95%-ын өндіретін негізгі жеті өңірдің қиын жағдайға тап болып отырғанын анықтады. Жыл басынан бері ондағы мұнай компаниясы банкроттық жариялап үлгерді. Менің ойымша, мұнай бағасы әлі де арзандай түспесе, көтеріле қою екіталай. Ал қоймаларымыз үстісіне мұнайдан асып төгілуде. Себептің көбісі сұранысқа тәуелді болып тұр. Сондықтан тақтатас мұнайын өндірушілердің шығыны әлі де арта түсуі ықтимал. Бұрғылау санының азаюына қарамастан ақштағы шикі мұнай өндірісімен оның тауарлық қоры әлдеқайда ұлғайып барады. Мәселен, биылғы ақпан айының бір аптасында ғана америкалық мұнай қоры 9,3 миллион баррельге артып, 444,4 миллион баррельге жетті. Ал наурыздың басындағы көрсеткіш 450 миллион баррельді құрады. Сарапшылар болса, барлығы 3 миллион баррельдің айналасында ғана өсім күткен еді. Осылайша ақш тауарлық мұнай қорының күн сайынғы күрт өсімі жөнінен соңғы 14 жылда, ал көлемі жағынан 80 жылда болмаған жағдайды басынан өткеруде. Әлемдік қаралтын нарығындағы қысылтаяң шақ Америка үшін өзгеде мүмкіндіктерді қармап қалуға итермелеп отыр. Анығын айтқанда, ақш енді Арктикаға да ауыз салғысы келеді. Вашингтондағы Брокинг институтында сөз алған мемлекеттік департамент өкілдері солтүстік полюске қатысты ұстанымның ұшығын шығарды. Арктика тек 8 елдің игілігіндегі аймақ емес, ондағы бар байлық жер шарының түгел мемлекетіне ортақ. Онда болып жатқан әрбір өзгеріс біздің барлығымыздың дамуымызға үлесін арнауы тиіс. Биылғы сәуір айынан бастап араға 15 жыл сала отырып ақш арктикалық кеңеске төрағалық етпек. Өз кезегінде ресми Вашингтон мұздым мұхиттың экологиясы мен экономикалық дамуын тепе-тең қамтамасыз етіп қана қоймай, ондағы мол мұнай қорына олжа салуды көздейді. Не дегенмен елдегі мұнай қоры туралы мәліметтер америкалық бренд мұнайының бағасына әзірге оңай тиіп тұрған жоқ. Америка Құрама Штаттарынан Жігер Сәрсен, Анар Гарип, Вашингтон.